Мына бір өлкеде бір әулие кісі болған екен. Сол әулие кісінің аппақ керемет аты болыпты. Сонда жаңағы атына бір патшаның көзі түсіп, мына атыңды сат деген кезде, жаңа әулие кісі: «Сатпаймын». «Не үшін сатпайсың?» десе, «Бұл менің досым, досын адам сата ма?» депті. Содан патша кетіп қалады. Сонда халық тұрып ашуланады: «Ей, сорлы бейбақ, сен не үшін бұл атыңды патшаға бермедің? Ертең көресің, осы атыңды патша сенің мәжбүрлеп алып кетеді, я болмаса ұрлап кетеді». Сонда жаңа әулие кісі тұрып айтқан екен: «Ей, тоқтаңдар, сендер өйтіп біреу туралы бөтен ой ойламаңдар, мүмкін, олай болмайтын шығар», — десе, ертесінен таңертең тұрып қараса, шынында аты жоқ дейді. Сонда халық жиылып келіп: «Ей, саған кеше айттық қой, сен патшаға атыңды сатпадың, енді патшаның жендеттері сенің атыңды ұрлап алып кетті», — деген екен. Сонда әулие тұрып: «Е, тоқтаңдар, сендер біреу туралы жаман ойда болмаңдар. Бар болғаны, менің атым жоғалып кетті. Бұл атымның жоғалуы хайырлы ма, хайырсыз ба, оны бір Алла біледі», — депті. Сонда таңертең тұрып қараса, есігінің алдында өзінің аты 12 жылқыны ертіп алып келген екен. Содан бір күн бұрын үркіп кеткен, тауда жүрген жабайы жылқыларды есігінің алдына ертіп алып келіпті. Сонда халық жиылып келіп айтқан екен: «Иә, кеше сіз бұл атымның жоғалуы хайырлы ма, хайырсыз ба, бір Алла біледі деп едіңіз. Енді қараңызшы, бір атыңыз 12 жылқы ертіп алып келді, бір жылқыңыз бір үйір жылқы болды», — десе, жаңа әулие кісі тұрып: «Е, тоқтаңдар, бұл аттар маған хайырлы ма, хайырсыз ба, бір Алла біледі. Бар болғаны, менің атым барып жаңағы бөтен жылқыларды ертіп алып келді», — десе, жаңағы халық тұрып ашуланып: «Мынау не деген адам?» — деп. Сонда ертесінен жаңағы әулие кісінің баласы тұрып, жаңағы аттардың ішінде, бөтен аттардың ішінде, жаңағы жабайы аттардың ішінде бір мықтысы бар екен. Соны бас білдірем деп мінген кезде, бұл баланың аяғын теуіп, бір атты сындырып тастайды. Аяғын бір тебеді да, баланың аяғын сындырып тастайды. Сонда халық жиылып келіп айтады: «А, қараңызшы, кешегі сіздің айтқан сөзіңіз дұрыс болды. Бұл аттар маған хайырлы ма, хайырсыз ба деп едік. Қараңызшы, сөйтіп айтып едіңіз, бәлкім, аяғың хайырсыз болыпты, балаңыздың аяғын сындырып тастапты», — дейді. Сонда жаңағы әулие кісі тұрып айтқан екен: «Е, тоқтаңдар, бұл баламның, бар болғаны, баламның аяғы сынды. Бұл баламның аяғының сынуы мен үшін хайырлы ма, хайырсыз ба, оны бір Алла біледі. Сендер асығыс шешім қабылдамаңдар», — деген екен. Сонда жаңағы халық тұрып наразы болып, тағы да кетіп қалады. Сөйтсе, ертесінен дәл сол өлкеге жау шабады. Жау шабады да, сонда патша бұйрық береді: әрбір түтіннен, әрбір отбасыдан бір бір жас жігіттен жауға шықсын деп. Сонда халық жиылып келіп, жаңа әулие кісіге айтады: «Қараңызшы, — дейді, — бізге кеше сізге келіп айтып едік, балаңыздың аяғының сынуы хайырсыз болды деп едік, Құдай тағала хайырлы қылған екен. Біздің баламыз ғой соғысқа кетеді, ол аман келе ма, келмей ма, бір Алла біледі. Ал енді сіздің балаңыз аяғы сынса да, үйде жатыр, көз алдыңызда», — дегенде, жаңағы әулие кісі айтқан екен: «Е, тоқтаңдар, бар болғаны, жаңағы баламның аяғының сынуы болатын болса, бар болғаны, жаудың шабуы болатын болса, бұның астында маған хайырлы ма, хайырсыз ба, бір Алла біледі. Сендер ашығыс шешім қабылдамаңдар», — деген екен. Қараңыз, бұл қисса осылай бітпейді екен. Неге десеңіз, өйткені Алла тағаланың хикметі, даналығы шексіз. Сондықтан да, құрметті мұсылман бауырлар, мына дүниеде қиыншылық көріп жүрген, бір жамандық көріп жүрген адам білсін, оның астына Құдай тағала жақсылықты жасырып қоюы мүмкін. Алла тағала баршамыздың тағдырымызды, иншалла, жақсылыққа толы қылсын.